Алматыда жаппай тәртіпсіздік кезінде ұрланған 1347 қарудың 1000-нан астамы әлі табылған жоқ. Бұзақылардың қолынан тек 127 атыс қару мен 4077 оқ дәрі тәркіленген. Алматы полициясының мәліметінше 501 мылтық, 807 тегіс сұңғылы және 39 газ травматикалық қару ұрланған. Арнайы операция барысында 127 қару жарақ, әр түрлі калибрдің 2800 патроны, сондай-ақ оқ дәрі мен басқа да құралдар алынған. 1000-нан астам қару жарақ әлі табылмаған, ал тәртіп сақшылары заңсыз қару сақтаған немесе оны тауып алған азаматтарға қару мен оқ дәрілерді жақын жердегі полиция басқармасына өз еркімен тапсырса, қылмыстық жауапкершіліктен босатылатын мәлімдеді. Егер ұрланған қару жарақ, оқ дәрілер және арнайы құралдар туралы ақпарат білетін болсаңыз, 102-ге хабарласу керек. Айта кетейік, заңсыз сақталған қару жарақ пен оқ дәрілерді өз еркімен бермеген азаматтар анықталған жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартылады.